Армысыздар құрметті көрермен. Адамның адамгершілігі жақсы ұстаздан деген екен Абай атамыз. Олай болса, біз бүгін Хит ТВ арнасы арнайы Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Қаратырық ауылының Абут Сәттаров атындағы орта мектептің ұстаздарын арнайы құттықтау үшін келіп қалдық. Ал бізді мына залдың ішінде бірнеше ұстаз күтіп отыр. Біз ол кісілерге тосын сый жасамақшымыз. Армысыздар, құрметті ұстаздар. Ибрай Алтынсарин атамыз айтқан екен, мен үшін ұлы адам ол ең мықты ұстаз деген екен. Олай болса, еңбек етіп жүрген, біздің балаларымызды тәрбиелеп жүрген ұстаздарды арнайы құттықтап, Хит ТВ арнасынан келіп қалдық. Бүгінгі көңіл күй, бүгінгі мереке, бүгінгі қошемет барлығы сіздердің құрметтеріңізге. Ұстаздың бірінші арманы жақсы адам тәрбиелеп шығару екен. Ал сіздің миссияңыз қандай болды жалпы айтыңызшы? Менің жалпы миссиям осы мектепте, әрине сіз айтқандай, балаға бірінші орында білім беру, тәрбие беру. Одан кейін осы біздің мектепте оқыған балаларымыз үлкен жолға шыққанда керемет азамат болса екен деп тұрмыз. Бүгінгі тосын сый сізге қалай әсер етті? Керемет. Рахмет сіздерге. Сіз жалпы ұстаз болғанына өкінбейсіз бе? Жоқ, шын өкінбеймін. Олай болса, құрметті ұстаздар, біздің әлі де тосын сыйымыз біткен жоқ. Арнайы сіздер үшін Алматыдан сүйікті әншілеріңіз. Ұстаздардың әр күні мереке болсын деп, әр күніміз берекеге толсын деп, Бақыт Шадаева қыздарыңызды ала келдік. Олай болса, қанекей. Қайырлы күн, қымбатты ұстаздар. Мен ойымша сіздер өте бақыттысыздар бүгін осындай тосын сыйға ие болған. Сондықтан осы бүгінгі ұстаздар сіздерді құттықтаймын. Жақсылық тілеймін сіздерге. Әрине барлығы осы өмірде осы мектептен басталады. Сондықтан сіздерге мың алғыс. Біздің көкейімізде ешқашан ұстазымыз кетпейді. Сондықтан жақсы шәкірттеріңіз көп болсын. Елге беделді, белді шәкірттеріңіз көп болсын. Жүректің тыныштығын табарсың.
көрсіздер ме? Біз қуану үшін арнайы мерекені күтудің қажеті жоқ екен, е? Күнделікті, әр сәтті, әр минутты, әр секундты бағаласақ, және қасымыздағы жақын жандарымызға дәл осылай көңіл күй сыйлауға болады екен. Қосын сый деген ғажап емес пе? Тамаша, олай болса ардақты жайын, құрметті ұстаздар, келіп жеткен мерекелер құтты болсын, келе жатқан мерекелеріміз құтты болсын, бәрі де сәтті, берекелі болсын дей отырып, сіздердің еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Әрқашанда ұстаз деген аттан ешқашанда кір келтірмеңіздер, осы ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға дейді. Олай болса, құрметті ұстаздар, сіздерге әрдайым басымызды иеміз. Бақытты тек сенен табам. Қараймын да саған, кегізде от болып жанам. Себебі қызғанып қалам. Қызғанышы сезім болмайды, керісіші сөнбей қаулайды. Шыдап жетпейді жүруге жұмып көзімді. Сүйгендерді бәрі қорғайды, сезім гүлі сонда солмайды. Сүйгенімсің сен, қызғанамын мен. Шаңырағымызға құтты мекенге келіп, қуантып жатқандарыңызға сіздерге көптен көп алғыс айтамыз. Мынау мұғалімдер арасында үнемі айтып жүретін бір сөзім бар еді. Дәріс дән секілді суарған сайын өседі, шәкірт дүз секілді қайраған сайын кеседі деп. Осы сіздерде сондай ұстаздардан білім алып, дүз секілді мынау қазіргі қоғамда қашанда осындай халықтың арасында көпшілікпен бірге көңілдеріне көктемдей мереке ұялата берулеріңізге тілектеспін. Кез келген адамның қолынан адамды таң қалдыру келмейді деп ойлаймын. Осындай адамдарға шынымен біз таңертеңнен кешке дейін жұмыста болғанда шынымен керемет тосын сый болды да. Жақсы атмосфера бере алдыңыздар. Біз бұл атмосфераны біразға дейін шынымен ішімізде сақтайтын боламыз. Сіздерді күтетін боламыз. Ғалым да шахтер да бас иетін ұстазым бар менің қасиетті деп ұстаздарға келіп бастарыңызды иіп жатқандарыңызға рахмет. Біздің еңбегімізді бағалап жатқандарыңызға рахмет. Сонау Шалғайда жатқан елді мекенде орналасқан мектеп болсақ та тосын сый көрсетіліп жатыр бізге. Сіздерге көп-көп рахмет.
Олай болса, құрметті ағай, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі жақсылықта аман-есен жүздескенше деген келеді.